нигерияда базарда орын алған жойқын жарылыс 16 алты адамның өмірін қиды тағы елуі жарақат алған жарылыс елдің солтүстік шығысында орналасқан дематуру қаласының адамдар көп шоғырланған базарында болған куәгерлердің айтуынша ел адам өзін өзі жарып жіберген әзірше ешбір террорлық топ жауапкершілікті мойнына алған жоқ бұған дейін боко харам бірнеше дүркін жарылыс ұйымдастырған болатын алайда соңғы күндері нигерия әскері олардың бетін қайтарған